Алматы облысындағы Әли ауылының тұрғындары әлі күнге дейін газ құбырына қосылмағандарын айтып шағымданды. Қақаған қыста тонналап көмір жағамыз деген елді мекен халқы базынамыз билік басындағыларға жетпей отыр дейді. Сөздерінше маңайдағы ауылдардың бәріне газ тартылған. Ал жергілікті әкімдік бұл ауылға көгілдір отын қосып беретін жеке компания табылмады деп ақталды. Халықтың мұң мұқтажын тыңдап келген әріптесім Әлбек Шынтемір айтады. Жас 60-тан асқан Бибісара Маманова көмірді өзі жағып, отынды өзі жарады. Үйді қара терге түсіп, жылтып жүргеніне де жылдар болыпты. Ауылына әлі күнге дейін газ кірмегенін айтып қынжылады. 6 мезгіл жақпасаң, таң қатып қаласың. 18 мыңнан алдым жаңағыдай ірісін алу үшін. Қанша тонна жақтың? Көмірді 5 тонна жақтым қазірге дейін. 18 мыңның доставкасы 10 мың. 60-ты халқымдаған көп балалы ана міне өстіп күніне 6 мезгіл от жағам дейді. Ол аздай ауыр шелекпен түсіп шығудың өзі қиямет екен айтады. Өйтпеске амал бар ма? Қытымыр қыста кереге тез суып кетеді. Әли ауылындағы 300 отбасы тұтас отын жағып бой жылытады. Зейнетке шығарымызда тұрмыстың бейнетін көрдік деген тұрғындар әсіресе биыл қатты қиналғандарын айтады. Айлығымыз шайлығымызға жетпейді деп мұңын шаққан жұрт сапасыз көмірден де көресіні көргендерін айтады. Енді көмір аламын, жылына мен 20 тонна 15 тонна көмір жағамын. Көмір алсақ бұның жартысы құм менен тас. Кемпір екеуміз ұрсамыз. Ал сен алғаның жанбайды. Бұл жаңа талапта да газ бар, жаңа дәуірде де бар. Бұл мына Байсерке ауылында да бар газ. Именно бізде газ жоқ. Байсерке ауылдық округіне Әлиді қоспағанда тағы 6 елді мекен кіреді. Маңайындағы ауылдардың көбіне газ құбыры тартылған екен. Жергілікті әкімдік өкілдері бұл мәселеден хабардар екенін айтып, оның шешу жолында бірқатар шаруа атқарылып жатыр деді. Мына жерде 7 километр жерде станциямыз бар, АГРП дейді. Бұл жерде жаңа үлкен қысымдықпен газ келеді. Басқа жерден келсек тартсақ жаңа гидравликасы жетпейді, одан кейін газдың давлениесі болмайды. Сондықтан үйерден алып келу үшін жекеменшік жаңа инвест компаниялармен алып келсек, ол 7 километрді жай ғана алып келеді да, ауылға бөлген кезде соған шыққан шығымдарын бәрін санаған кезде өте қымбатқа түсіп кетеді. Экспертизадан өтіп, ПСД жасалып, бәрі реттелсе, үкімет тарапынан жаңағы госпрограммамен салынады, сол кезде халыққа арзан түседі. Қысқасы, жауаптылардың айтары қазір ауылға газ қосып беретін компания табылмай тұр. Табылған күннің өзінде көгілдір отынды көшеден үйге тарту үшін 1 миллион теңгеге жуық қаражат қажет. Көмірдің өзіне ақша табылмай отырған халық үшін бұл қымбатқа соғады. Енді жұртшылықтың газды мемлекеттік бағдарламамен қосып беруін күтуден басқа амалы жоқ. Оған дейін көпшілік көмір жағып күнелте тұруға мәжбүр. Әлібек Шынтемір, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.